Ауғанстанның Кандагар провинциясында бекінген талибан қозғалысының бірнеше көшбасшысының көзі жойылды. Оларға қарсы 6 сағатқа созылған әскери операцияға ауған сарбаздары мен арнайы жасағы және полиция қызметкерлері түгел шумылдырылған. Күшті құрылым өкілдері талиптерге қарсы шабуылды провинцияның оңтүстігіндегі Шахваликод ауданында жүргізген. Қақтығыстан 45 адам қаза тапқан, олардың арасында Кандагар провинциясының сырттай губернаторы да бар. Қақтығыс кезінде ауған әскерилері лаңкестерді ірі көлемде қару жарақтар кілеген. Сонымен қатар Рахистан ауданда да жергілікті талиптердің көшбасшылары мен 3 содыр жер жастанған. Айта кету керек, талибан қозғалысы жергілікті билікке қарсы соғысты 2001 жылдан бері жүргізіп келеді. Олар елдің бірнеше ауданында билік құрған.